Шағын жарнамадан кейін біз қайтуралдық, өзіміздің тікелей эфирімізді әрі қарай жалғастырайып, ендігі кезекте шағын жарнамадан кейін біз студияға жалғыз емес, бүгінгі керемет өзіміздің қонақтарымызбен қайта оралдық. Бүгін бізде студияда iQustomize Smart орталығынан келген қонақтарымыз Мақпал Әбдікәрім, директордың ғылыми әдістемелік жұмысы жөніндегі орынбасары, және осы орталықтың оқушылары Аяжан Нұртай және де Анель Ербол. Иә, қош келдіңіздер, көңіл күйлеріңіз қалай? Тамаша. Барлығы жақсы ма? Иә. Сіздерді көргеніме қуаныштымын. Ауа райына қарамастан келдіңіздер. Соған рахмет, бірінші кезекте уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге. Енді алдымен оқушыларымызбен жақынырақ танысайық. Өздеріңізді таныстырып өтсеңіздер. Менің атым Ербол Анель. Мен 27-ші Абай мектебінде оқимын. 5-ші А сыныбына көшемін. Тамаша. Мен Нұртай Айжан. Сырбай Мәуленов атындағы гимназияда оқимын. 6-ші А сыныбына көштім. Тамаша. Енді жалпы сіздер сондай смарт орталықта белгілі бір үйірмелерге барасыздар. Қандай үйірмелерге қатысасыздар? Мен актерский мен және жетіген үйірмелеріне қатысамын. Тамаша. Мен ландшафтық дизайнермен фото-видео және домбыра деген үйірмелерге қатысамын. Яғни бірнеше үйірмеге бірден қатысасыздар, иә? Керемет. Жалпы енді өздеріңіз таңдадыңыздар ма бұл бағыттарды? Иә, мен өзім таңдап, соны келе жатырмын. Мен де өзім таңдадым. Мен бірінші көргенде таңғалдым, оны таңдадым. Несімен ұнады мысалы ландшафтық дизайн? Несімен ұнады сізге? Ландшафтық дизайнерде мен... Ну, біз, қалай айтсам, біз бейненің 3D моделін компьютерде жасаймыз. Сосын ол бейнені жасып болған соң макетін жасаймыз. Сонысымен оны айды, иә? Иә. Ал сіз мысалға актерлік? Актерлік. Біз актерлікте жалпы ашуамыз, түрлі эмоция барды және өзіміздің дайындаған театрымызды көрсетеміз. Сізде театр бар, қойылымдар қоясыз, яғни? Және біз киноға түсетін боламыз. Тамаша, соған дайындайды сіздің жетекшілеріңіз, иә? Тамаша, сондай-ақ енді білуімше сіздерде жазғы лагерь бар екен ұйымдастырылған, иә? Енді осыған тоқталайық. Жалпы бұл жазғы лагерь жұмысына тоқталайық. Қашан жұмыс істейді, қандай маусымдар бар, қанша маусым бар? Біз енді жазғы лагерь, мектепте негізгі оқу аяқталғаннан кейін 25 мамырда 1 маусымнан бастап басқа мектептердегі секілді біз қосымша білім беру ұйымы да алғашқы биыл iQustomize жақында ашылған ғой. Соның алғашқы жазғы лагерінің жұмысын бастап кеттік басқалармен бірге. Біздің бір ерекшелігіміз енді мысалға мектептерде жылда енді өздерінің балалары барады, иә? Өздерінің қарамағында, қабырғасында оқитын оқушылармен жұмыс жасайды. Жазғы сауықтыру демалыс лагері. Біздің бір ерекшелігіміз енді айта кететін, біз тек қана біздің оқушыларға ғана емес, жалпы біздің мекемеге, біздің орталыққа келгісі келген, бірақ енді мына Мендаль 24 деген жаңағы порталмен тіркеледі ғой. Бізде орын жоқ. Көп жағдайда орын болмағандықтан көп оқушылар бізге келе алмай жүр. Соларға жазғы уақытты пайдаланып келсін, көрсін, соған мүмкіндік берейік деп сырттан оқушыларды қабылдадық. Ерекшелігіміз сол. 1 маусымда 120 оқушы бізге жазылды, 6 мен 18 жас аралығындағы. Және оның сыртында біздің Мендаль бойынша жазылған өзіміздің үйірмелерге келетін оқушылар. Сонымен 2 ауысымда жұмыс жасап жатырмыз. Яғни 1 ауысымымыз таңертең 9-дан түскі 1-ге дейін, 2 ауысым түскі 2-ден 6-ға дейін. Ата-аналар тарапынан көп өтініш болды. 2 ауысымда да жүре берсінші балам деп. Кешкілік жоқ па деген сондай сұрақтар болды. Және де енді осы 3 ауысымды бастадық міне бүгін. Тек жаңадан жазылған оқушылардың өтінішін қабылдадық. Өйткені 1-2 ауысымда біз рұқсат бердік. Яғни 1 ауысымда жүрген оқушылар 2 ауысымға да келді. Және де тағы да көптеген Instagram парақшамызға өзімізге де жеке кіріп жатқан ата-аналар болды. Біздің оқу баламыз қалып қойды, біз өтініш жазуға үлгермедік деп. Сондықтан осы 3 ауысымда тек қана бізге әлі келмеген оқушыларды қабылдауға
шешім қабылдап, соңымен жаңадан келген оқушылармен бастап кеттік бүгін жұмысымызда. Әрине, өзіміздің мендаль бойынша да оқушылар олар жалғастыруда. Яғни, бізде бағдарлама бойынша, сол, мысалға, бірінші маусым 2 аптаға созылады ғой. 2 апта шамасында олар біздегі 32 үйірмені аралап шығады. Яғни, мүмкіндік бар оқушыда 32 үйірменің жұмысымен танысады, мұғалімдермен танысады, ол не жайындағы үйірме, ол нені үйретеді. Яғни, оқушыда мүмкіндік бар, өзінің болашақтағы немен айналысқысы келетінін өзін табалады. Яғни, жазғы уақыттың балаларын енді біз дұрыс тиімді өткізу үшін ұйымдастырамыз ғой бұндай шараларды. Қазір міне балалар мысалы сабақ оқымайды мектепте, милары бос десек болады. Негізінде енді сабақ уақыты кезінде балалар сабағына барады, шаршап келеді, сосын үйірмеге барады. Ол кейбір жерінде жаңа балада пробел болуы мүмкін, иә? Ал енді қазір жазда бала толықтай бос сабақтан, сөмкесі жоқ, миы бос, яғни үйірмеге келіп толықтай үйірменің жұмысымен танысады. Сонда баланың өзінің 32 үйірмені аралаған кезде өзіне бір бағытын таңдайды. Сосын мүмкін сол уақытта бізде орындар босап қалып жатса, жазылуға әбден мүмкіндігі бар, иә. Сондай немен мақсатпен біз осы жазғы лагерімізді бастадық және өте сәтті өтіп жатыр қазіргі таңда. Тамаша. Ал енді жалпы осы 120 баланы қабылдау қиын болған жоқ па? Енді барлығына орын табу керек, уақыт бөлу керек, иә. Енді білуімше сіздердің басты мақсаттарыңыз және ерекшеліктеріңіз орталықтан ол әрбір баламен жұмыс істеу және балаға сапалы білім беру. Яғни мектептерде енді көп оқушы мысалы әрбіріне уақыт бөлу мүмкіндігі болмай қалады, кейбір кезеңдерде енді шынымен де бір ақпаратты жеткізе алмай қалады. Ал сіздерде ең бастысы ол саны емес, сапасы дейді ғой. Сол сияқты енді қазір мысалы жазғы маусымда осылай жұмыс істеген кезде барлығымен қатар жұмыс істеу қиын болған жоқ па негізінде? Әрине, басында енді тем более бұл бірінші рет ұйымдастырып жатқан жұмыс болғандықтан кейін жаңа мекеменің басында болды қиыншылықтар. Яғни екінші маусымда біз уже солармен жұмыс жасай бастадық. Қай жерде кемшіліктер болды, қай жерде біз нені ұмыттық деген секілді. Енді бізде қазіргі таңда 60-тан астам педагог бар. Қосымша білім беру Айқостанай оқушылар сарайында қызмет етіп жатқан. Солардың басым бөлігін осы жазғы лагерге жұмылдырдық. Яғни жетекшілер. Бірінші ауысымда 6-7 жетекші болады, екінші ауысымда басқа бір-бірін алмастырып солай жұмысын ұйымдастырдық. Оның сыртында, яғни өздерінің жаңағы үйірмелік жұмыстарын жүргізіп жатыр. Әрине, педагогтарға өте қиын, дегенмен де енді балалар үшін, біз енді балалармен жұмысымыз тікелей байланысты болғаннан кейін, балалардың яғни уақытын тиімді өткізу, қазір мына жазғы уақытта балалар көбіне бос болғаннан кейін гаджетте жатады. Ата-аналары жұмыста болған кезде түрлі келеңсіз оқиғалар орын алып жатыр ғой, мына мүмкін жаңағы терезеге шығу, балконнан қарау, тағы басқа деген секілді өзенге бару. Не соның барын алдын алу үшін ата-анасы жұмыста болғанда толықтай бізге сеніп, кешкі 6-ға дейін мысалға да, сондай жұмысында уайымсыз отыру үшін бізде үлесімізді қосып, осы екі мезгіл ұйымдастыруды қолға алған болатынбыз. Және де өкінбейміз. Ата-аналардан алғыс алып жатырмыз дегенмен де қазіргі сәтті, яғни барлығы, иә. Енді Аяжан және Әнел, сіздермен сұхбатымызды жалғастырайық, иә. Мектеп кезінде енді үйірмелерге қатыстыңыз, қазір апайлардың сөзі айтқандай шынымен де енді уақыттарыңыз, бос уақыттарыңыз көбірек, иә. Енді сабақ сағатта оқымайсыздар. Қазір сіздер сол үйірмелерге қатысасыздар ма, әлде басқа да үйірмелерді көрдіңіздер ма, қатысып бақылап? Мен сол үйірмеде қалдым. Жалпы енді қазір қалай ұйымдасқан барлығы? Бүкілі жақсы болып жатыр. Мен лагерь болғанда мен ол әр 32 үйірмеде болып шықтым. Әр 32 үйірменің кабинетінде заманауи техникамен жабдықталған. Ол маған ұнайды, өте жақсы бәрі. Ұнайды, иә. Жалпы енді мысалға мектеп те өткен сабақ ұнайды ма, әлде осы орталықта өткен сабақтарыңыз көбірек ұнайды ма? Қай жақта көбірек ұнайды? Орталықта. Несімен? Енді заманауи техника бар, жағдай жасалған, иә. Ал сабақтар қалай өтеді мысалға басқа оқушылармен, өздеріңіздің мұғалімдеріңізбен осы қарым қатынас қалай орнайды барлығы? Сабақтан біздің әр жетекшілеріміз бізді үйретеді оқуға, әрбір нәрсені білуге. Ал орталықта біз өзіміз үйренеміз. Техникаларын мысалы
сосын бимен үйренеміз, ән айтуды үйренеміз, тағы да басқа бар да. Я мен Анельмен келісемін. Мектепте бізді оқытады, үйретеді, тоқтады, ал орталықта біз өзіміз үйренеміз. Бәрін істеуге мүмкіндіңіз бар. Мүмкіндіктерді бар, дұрыс. Жалпы енді осыған дейін бір сайыстарға қатысып көрдіңіздер ме? Әлде мысалы қойылым қойып көрдіңіздер ме жалпы сахнаға шығып? Біз смарт мектебінде біз мен жетігеннен де актовый залында бүкіліне жетігенді қалай ойнайтынымды көрсеттім. Және актерскейден өзімнің сахнамды көрсеттім. Жалпы қалай болды? Ұнады ма өзіне? Иә, өте ұнады. Алдымда отырған адамдарға өзімнің актерскейден көрсететін сахнам ол өте жылайтын. Барлық сол адамдар кейбіреуі мен көрдім жылады. Яғни сенің сонда шеберлігіңді яғни көрсете алдың, иә? Ал ол қандай сахна, қандай қойылым болды? Ол сахна жаңбырлы, ол сахна жүрек соғысы деп аталады. Онда бүкіліміз детдомда болды. Балалар үйіндегі, иә? Балалар үйіндегі болды. Біздің ата-анамыз типа болмады. Сосын біз оны жылап көрсеттік, чтобы адамдар көрді. Түсінді. Өзіне қиын болған жоқ па? Оны алып шығу, көрсету, ойнау? Менің ролім қиын болған жоқ, оңай болды. Бірақ менің ролімді көрген адамдарды мен сахнада көрдім. Қалай жылағаның. Яғни сен сондай бір оларға әсер ете алдың, шеберлігімен оларға енді жүрегіне жол таптың. Яғни сендердің мұғалімдерің дұрыс жұмыс істеп жатыр, яғни сендерді үйретіп жатыр. Бұл мұғалімдердің және сендердің еңбектерін жемісі деуге болады, иә, шынымен де. Енді кезекте біз шағын жарнамаға кезек берейік, онда содан кейін сұхбатымызды әрі қарай жалғастырамыз. Құрметті көрермендер, назарларыңызға әсем бейнебаянды ұсынамыз. Шағын жарнама деген қайта оралып, өзіміздің сұхбатымызды әрі қарай жалғастыратын боламыз. Әсем музыкалық жарнамадан кейін өмір ағымы бағдарламасы өз тікелей эфирін әрі қарай жалғастыруда, және де өзіміздің керемет бүгінгі қонақтарымызбен сұхбатымызды жалғастырсақ, тағы бір айтып өтейін, енді бізде бүгін қонақта Қостанай Смарт орталығының шәкірттері және директордың ғылыми әдістеме жұмысы жөніндегі орынбасары. Жарнамаға дейін енді өздеріңізбен жақынырақ таныстық, осы жаз мезгіліндегі лагердің жұмысымен таныстық, иә, және де Аяжан және Анель өздеріңіздің үйірмелеріңізбен бөлістіңіздер, иә, қалай өтетіні туралы жалпы. Енді қазір барлық сіздерге ұнап жатыр, яғни жазға жаз мезгілінде ұйымдастырылған лагерь ұнап жатыр. Ал енді жалпы өздеріңіз болашақта кім болғыларыңыз келеді? Мамандық бойынша таңдау бар ма сіздерде? Мен болашақта актриса болғым келеді. Осы алған біліміңізді яғни қолданғыңыз келеді, иә? Сіз? Ал мен болашақта дәрігер болғым келеді. Дәрігер болғыңыз келеді. Ал енді мысалға сіз қазір ландшафтық дизайнды меңгеріп жатырсыз, мүмкін дизайнер болуға қалай қарайсыз? Оны ойланып көрмедіңіз бе әлі? Жоқ. Бірақ қызығушылық бар, яғни айналысып жатырсыз, иә? Ал енді қазір жаз айларында бір күндеріңіз қалай өтеді? Мысалы таңертең сіздер осы смарт орталыққа барасыздар, иә, үйірмелер өтеді, содан кейін немен айналысасыздар? Мен осы смартқа лагеріне басына келіп жүрдім. Сосын келмедім. Өйткені менде үйірмелерім болды өзім. Басында мен келгенде мені жетекшілерім күтіп алды. Сосын біз серуен сәтін еттік. Сергету сәтін еттік. Сосын бізге жетігіншілер, домбырашылар келіп ойнап берді өздерінің аспаптарын. Сосын бізде полдник болды. Әрбір оқушы өзіне өзінен үйінен тамақ алып келеді. Содан кейін үйірмелердің сары қарай жалғасын табады, иә? Дұрыс. Иә, Нелли айтып отқандай, барлығы солай болады. Мен екі кезеңде бардым. Енді үшінші кезең басталып, мен әрі қарай бара беремін. Таңертең мен таңғы 9-дан түске түстің бірге шейін барам, сосын тағы мен басқа үйірмелерім бар. Сырттай басқа үйірмелерге қатысыңыз? Ол қандай үйірмелер, егер құпия болмаса?
А, мен сорттағы барамайын. А, яғни сол орталықтағы, иә? Орталықтағы, өздерінің жаңа айттым, жазғы лагерьдің сыртында бізде үйірмелер жұмыстарын өзен жалғастыруда, өйткені балалар бір орында тұрып қалмау керек. Жаз уақыты болса да конкурстар болады ғой, күзде басталады, соған үлкен дайындықтар жүреді. Хореографтар өздерінің ұжымымен жаңағы актерлік шеберлік, режиссерлік шеберліктерді, ол өздерінің оқушыларын қойылымдарды дайындап, республикалық бізде халықаралық көрсеткіштеріміз бар қазір, республика, облыстық, қалалық, әркез сондай белсенді. Жаңағы жазғы лагерьдің бағдарламасын айтып жатыр ғой қыздар, жаңағы жетекшілер төменде қарсы алып, содан кейін жаңағы серф ету сәтін өткізеді, содан кейін үйірме жұмыстары басталады. Яғни біз балалардың жас ерекшелігіне байланысты 10 жас пен 16 жастағыларды бір киберспортқа жібереміз, сурет салу, 6 жастағы оқушыларды сурет салу, кейін олар гончарный, жаңағы саз балшықтан бұйымдар жасау, солармен алмасып отырады. Яғни тілдер, ағылшын, қазақ тілі, сосын агролабораториялар бар, гидропоника, аквапоника, ақпараттандыру технологиялық, сол актерлік шеберлік, осының барлығын екі аптада оқушылар көріп шығады. Жетекшілермен, сосын жаңағы түскі тамақтану, өзі жаңа орталығымыздың әсем жері бар, сол жерде балалар өздерінің жаңағындай жеке уақыттары, жарты сағат уақыт беріледі, үйлеріне хабарласады телефондармен, демалып отырады, бір бірімен әңгімелеседі, тамақтарын ішеді. Сол уақытта біздің жетігеншілеріміз, кей күні домбырашыларымыз, басқа күні гитарашыларымыз, яғни өздерінің әуендерін, композицияларын ойнап береді. Яғни бұлар жаңағында бір дәмханада отырғандай сезінеді де оқушылар. Керемет атмосферада, тамақтанады. Атмосферада тамақтанады. Одан кейін жетекшілердің дайындаған сол күнге, жаңағы тақырыптық, әр күн тақырыптық күндерге бөлінген. Жаңағындай спорт күні, экология күні деген секілді сол күндерге байланысты дайындаған өздерінің мерекелік бағдарламалар болады, солар бойынша жұмыс жасайтын болады. Киносеанстар болады, әлеуметтік роликтер көрсетеміз, оны оқушылармен талқылаймыз. Қазіргі қауіпсіздікке байланысты, қоғамда орын алып жатқан дерттерге байланысты оқушылардың жас ерекшеліктеріне қарай. Сосын жаңағы ойындар, интеллектуалды ойындар болады. Спорттық жарыстарға барып тұрамыз, Абай атындағы жалпы білім беретін мектебіне жанымызда орналасқан, иә, сол жерге спорттық ойындарға барып тұрамыз. Жақында ғана бізде пират квест деген жақсы бағдарлама ұйымдастырылды жетекшілердің инициативасымен. Балалар солай беттеріне жаңағы именно актерлік шеберлікке қатысатын оқушыларымыз аквагриммен айналысады. Солар суреттерін салып, сондай тематикада костюмдарын киіп, бірнеше станцияға бөліп, оны мобилограф түсіріп, барлық біздің өтіп жатқан іс-шарамызды біздің инстаграм парақшамыздан көрсеңіздер болады. Яғни Қостанай барлығы сол жерде жазылған, салынған балалар күнін, яғни жазғы лагерь төңірегінде қалай өткізеді жалпы. Яғни сіздер тек қана келіп үйірмеден сабақ алып кету емес, енді белсенді түрде жан жақты, иә, барлық бағытты қамтисыз. Алдағы уақытта да жаңағы бауырсақ фест, толып жатқан экофест деген секілді үлкен-үлкен ауқымды іс-шаралар ұйымдастыру жоспарда бар. Өте қызықты, өкінішті, бірақ мен жасым өтіп кетті, әйтпесе мен де қатысатын едім. Өте қызықтырып отырсыздар шынымен де негізінде. Яғни сіздер жаңа айтып өткендей жарты сағат уақыт аралығында телефон беріледі, яғни ал лагерь барысында телефонмен қолданылмайды, иә, негізінде балаларда мүлдем уақыт болмайды телефон. Сол үшін да біз балаларды жазғы лагерьге қабылдаймыз. Тамаша, қиын емес пе мысалы сіздерге телефонсыз, яғни күні бойы сізде өткізу өздеріңізге қиын емес пе? Іздемей істер ме телефонды? Маған қиын емес. Яғни оған тіпті уақыттарыңыз да жоқ, иә, негізінде. Тамаша. Ал енді жалпы жаңа айтып жатырсыз ғой, мысалы түрлі деңгейдегі іс-шаралар өтіп жатыр деп, осыған тоқталатын болсақ, енді Қостанай смарт орталығының жұмысына әлі бір жыл болған жоқ, әлі негізінде осы уақыт төңірегінде, бірақ енді естіп жатырмыз, көріп жатырмыз, иә, түрлі іс-шаралар, олимпиадалар, неше түрлі сайыстар шығып жатасыздар, қабылдап жатасыздар дегенде, осыған тағы бір нақты енді тоқталып өтсек, қандай жалпы осындай бір маңызды үлкен деңгейдегі іс-шаралар өткізілді? Енді ең маңыздылары сол халықаралық деңгейдегі іс-шараға ашылғанымызға міне қараша айында тек бір жыл болады. Сол аралықта бізде үлкен жетістіктеріміз аз емес.
жаңа халықаралық сайыстар, Алматы қаласында өткен сайыстарға біздің жаңағы актерлық шеберлік, режиссерлық шеберлік, сосын вокал, сосын домбырашыларымыз барып, жүлделі орындар алып келді. Бірінші, екінші, үшінші орындарды біз өзіміз алдық. Иә, көп деген сондай бірнеше оқушымыз енді үйірмеде 15 балаға дейін ғой, бір топта 15 балаға дейін бар. Хореографтарымыз жақында қатысты, халықаралық екінші, үшінші орындар алды. Екі хореограф бар, екі хореографтың ұжымы да 6 жастан 14 жасқа дейін, қателеспесем, оларда жүлделі орындар үштікке енді. Жаңаға киберспорттан да жақында біздің өзіміздің қалалық чемпионатымызды ұйымдастырып, бірінші, екінші орындарымызды алдық. 3D моделированияда үлкен сондай шаралар, робототехника, барлық жағынан енді қалалық шараларды ұйымдастыруға тырысып жатырмыз. Және де облысқа да балаларымыз қатысып жатыр. Авиамоделированиядан жақында орын алды, оқушыларымыз үшінші орын алды. Жетістіктер енді ауыз толтырып айтатын жетістіктеріміз, Құдайға шүкір, енді баршылық. Ораторскийдан, қазақ тілінен Алматыға барып екі оқушымыз бірінші орын алып келді. Жетістіктер бар екен. Поэзия оқу жағынан. Тамаша. Енді алдағы уақытта ол балаларды осы студияда көргіміз келеді. Енді уақыты реті келіп жатса, әрине неге көрмеске, неге өздерінің өнерлерін көрсетпеске. Алдағы уақытта енді көреміз деген ойдамын. Бүгін енді уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге рахмет. Аяжан, Анель, сендерге де рахмет уақыттарыңды бөліп келгендеріңе. Сендерге тек қана сәттілік тілеймін. Өздеріңіздің енді үйірмелеріңіз бойынша жетістіктерге жете беріңіздер. Үлкен бір актриса болыңыз. Саған да тілектеспін. Дәрігер болуыңызға тілектеспін. Армандарыңыз орындала берсін. Сізге де Мақпал ханым, уақытыңызды бөліп келгеніңізге рахмет. Ауа райына қарамастан келдіңіздер, соған қуаныштымыз. Алдағы уақытта әлі талай кездесеміз деген ойдамын. Осымен біздің сұхбатымыз өз мәресіне жетті. Назарларыңызға әсем бейнебаянды ұсынамыз, құрметті көрермен. Одан кейін тікелей эфир өз жұмысын әрі қарай жалғастыратын болады.